Алматыда киіз үй деп аталатын кітап жарыққа шықты. Авторы қолөнер шебері Бұлбұл Кәпқызы. Киіз үй туралы жазбалар аз емес. Бұған дейін де ондаған туындыға арқау болған. Бұл кітаптың ерекшелігі киіз үйдің жасалу жолы бүге шүгесіне дейін түгел сипатталады. Қандай ағаштан жасалады, оны қалай таңдайды? Киізіне қажет жүнді қай кезде қырқып алады? Оны қайтып басып пішеді? Қалай өлшейді? Осының бәрін автор ұлттық салт-дәстүрмен байланыстыра отырып түсіндіреді. Оған қоса үйдің ішін безендіруге арналған өрмек, алаша, ши, басқұр, желбау сияқты қолөнер бұйымдарын тоқу тәсілдері айтылады. Кітап Атамұра баспасында басылды. Айта кетейік, Бұлбұл Кәпқызы киіз үйді өзі жасап, ішкі жабдықтарын өзі тоқиды. Мен өзім сол процестің барлығын өзім жасаймын да, ол кітапта барлығы өзім жасағандығымды көрсетем. Бүгінгі таңда осы Қазақстанда киіз үй жасайтын қазақтың әйелдері бар екендігінің куәсі көрсетіледі. Осыны жазғанға менің жаңғы әжем, Қадыби Көңілқызы, анам Егоқа Мұхамәдиқызы осы кісілердің ақыл кеңесі, осы кісілерден алған үлгі өнегім әсер етті.